Саламатсыңдар ма балалар. Бүгін біз қазақ тіліне 9-шы бөлімнің 5-ші 6-шы сабақтарын өтетін боламыз. Балалар, ең алдымен арнамызға жазылып алыңдар. Себебі біз барлық тапсырмалардың толы жауаптарын орындаймыз. Және де балалар, біздің арнамыздан ТЖБ БЖБ-ның толық жауаптарын таба аласыңдар. Ол үшін подписаться деген қызыл батырманы басқаннан кейін қоңырау шалуды да басып қойыңдар. Сол кезде сендерге біздің сабақтарымыз міндетті түрде бірінші болып көрініп тұратын болады балалар. Балалар бізді лайкпен қолдады да ұмытпаңдар. Сонымен балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы жұлдыздар мен аңыздар. Бірінші тапсырма сұрақтарға жауап бер. Бірінші сұрақ. Аспандағы қанша жұлдыздың атын білесің? Аспанда жұлдыздар өте көп. Соның ішінде жеті қарақшы, үркер, шолпан, темір қазық, тағы да басқа жұлдыздар бар. Екінші сұрақ. Жұлдыздарға байланысты аңызға сенесің бе? Неге? Я, аңыздарға сенемін. Себебі аңыздар болған оқиғалардан алынған. Үшінші сұрақ. Жұлдыздарға қатысты қандай аңыздарды білесің? Мысалы, жеті қарақшы жұлдызына байланысты жеті руның аңызын білемін. Келесі бесінші тапсырма. Өзің білетін бір аспан аңызын айтып бер. Онда сан есімнің түрлерін көбірек қолдан. Жеті қарақшы бара жатқанның балтасын, келе жатқанның кетпенін ұрлаған баугеспе ұры болыпты. Халық болып соңына түскен соң қылмысы басынан асқан жеті ұры жеткізбей аспанға қашып шығып кеткен. Бастаған алдыңғы төртеуі ана, артындағы үшеуі ерер ермес болып жүрген олардың құйыршығы. Екі бүйірдегі жарық жұлдыз екі батыр. Сонау қатар тұрған екі жұлдыз ақ бозат пен көк бозат батырлардың аттары. Олар темірқазыққа арқандаулы. Шұбатылған арқаны да көрініп тұрады. Аттар темір қазықты айнала оттайды. Оларды аңдыған жеті ұры да түнімен төңіректеп айналып жүреді. Ұрылар қайтсе де осы аттарды түсіріп алмақшы. Сақ күзетші алдындағысынан көз жазбайды. Сөйтіп жүргенде таң атады. Таң атысымен жеті қарақшы көзден тайып тасаланады. Ертеңінде тағы солай болады. Балалар, бұл жерде жеті қарақшы туралы аңыз айтылған, иә? Және де бұл жерде біз сан есімнің есептік және жинақтық сан есімдердің түрлерін қолдандық. Яғни 7 2 дегеніміз есептік, ал 4 3 3 дегеніміз бізде жинақтық сан есімдер. Келесі 6-шы тапсырма. Бөлшекте жинақта сынып 3 топқа бөлінеді. Бірінші кезеңде әр топтағы оқушылар мәтіннің өздеріне тиесілі бөлігін оқиды. Екінші кезеңде олар өздері оқыған мәтін бөлігінің мазмұнын бірігіп талдайды, ой бөліседі. Үшінші кезеңде мәтін мазмұны туралы кеңесіп сурет салады. Төртінші кезеңде әр топ өз бөліктері бойынша салған ой моншақ тәсілмен аңыз жұлдыздар жайлы айтып береді. Ең үздік аңызшыларды сынып анықтайды. Бірінші балалар, мәтіндерді оқып алайық. Бірінші топтың мәтіні. Аспанның солтүстік жартысындағы жұлдыздардың тәуліктік көрінерлік қозғалысы жеті қарақшы аңызына арқау болды. Темірқазық қозғалмайтын полярлық жұлдыз. Құрамындағы жұлдыздардың кейбіреулері шұбатылған арқан тәрізді, ал екіншілері арқандаулы атқа ұқсас. Олар темір қазықты үнемі айнала қозғалады. Бұлардың сыртын ала арқандаулы аттарды торуылдап жеті қарақшы айналады. Көкжиектен төмен түспей түні бойы айналып жүретін бұл жеті жұлдыздың қозғалысы күндіз тасаланып, түнде ұйықтамай қолайлы сәтті күтетін ұрының әрекетіне ұқсайды. Аңыз желісі бойынша жеті қарақшы 40 қарақшының сол маңдағы майда жұлдыздар барлаушысы. Олар Вега мен Капелла жұлдыздарындағы батырлардың аттарын ақбозат пен көкбозат қолға түсіріп алмақшы. Шынында да Вега мен Капелла аспанның солтүстік жартышарындағы көзге түсетін батырларға лайық жарық жұлдыздар. Жеті қарақшының топ басшысы қыран қарақшы Миссар үркердің қызы Үлпілдекті Алькор мінгестіріп алған. Үркер жеті қарақшыдан үнемі қашып жүреді. Өйткені, егер жеті қарақшы ақбозат пен көкбозатты ұстап мінсе, үркердің сұлу сарысын Альдебаран ұрламақшы. Бұл аңыздан көшпелі ел тұрмысының сарыны байқалады. Екінші, күн мен ай аңызда егіз туған ғажайып сұлу қыздар екен. Әсіресе ай сұлуырақ болғандықтан күн қызғанып оның бетін тырнап алса керек. Ай күннен шалғайда жүргенде күнді ерегістіріп, толық ай түрінде анық көрінсе, күнге жақындағанда тағы тырнап алама деп бетін бүркеп жасырады. Үшінші,
Толқын аңызда емші қыз болып айтылады әрі мейлінше сұлу. Ол бар ғұмырын ауру сырқауларды емдеп жазуға арнамақшы болады. Бірақ оның бұл ойы жүзеге аспай қалады. Өзі сұлу, өзі ақылды, емші қызға жігіттер бірінен соң бірі сөз айтып, ақыр оның соңы үлкен дау жанжалға айналады. Ел арасында іріткі туа бастайды. Мұның бәрі өзінің сұлулығы мен ақылдығына байланысты. Болғанын сезген қыз елден алысқа кетіп, халыққа нұрын биіктен шашқысы келеді. Шығып таң жұлдызына айналады. Халық оны шопан жұлдызы деп атап кетеді. Аңыздар кітабынан. Балалар, бұл жерде сендер өздерің сынып болып орындайсыңдар бұл тапсырманы. Бірінші кезеңде топтар мәтінді бөліктерге бөліп алады. Екінші кезеңде оқыған мәтін бөлігін бірігіп талдайды. Және де ой бөліседі, яғни өздерің талайсыңдар. Үшінші кезеңде мәтін мазмұнын кеңесіп, сол бойынша сурет саласыңдар. Яғни, мысалы, суретте көрсетіліп тұрғандай, шолпан жұлдызына байланысты, яғни шолпан аңызы туралы сурет саласыңдар. Дәл сол сияқты басқа топтарда. Төртінші кезеңде әр топ өз бөліктерінде айтылған жұлдыз жайында аңыз айтып береді. Мысалы, бірінші мәтінде бізде жеті қарақшы туралы айтылған, иә? Сол жеті қарақшы туралы аңыз айтасыңдар. Ал екіншіде күн мен ай туралы айтылған. Сол туралы аңыз айтасыңдар. Үшіншіде шолпан жұлдызы туралы айтылған. Сол туралы шолпанның аңызын айтып бересіңдер, балалар. Келесі жетінші тапсырма мәтіндегі зат есім мен сын есімнің мағыналық түрлерін кесте бойынша топтап жаз дейді. Зат есімнің түрлері деректі дерексіз зат есімдер, сын есімнің түрлері сапалы қатыстық сын есімдер. Бірінші біз деректі зат есімді табуымыз керек. Мысалы деректі зат есім бұл мәтінде аспа, жұлдыз, жеті қарақшы, темір қазық, арқан, ат, ұры, қарақшы, барлаушы, батыр, қыз, емші қыз, жігіттер, халық деген сияқты деректі зат есімдер бар екен. Дерексіз зат есімдерге аңыз, сәт, желі, тұрмыс, сарын, іріткі деген сияқты дерексіз зат есімдер бар екен. Келесі сапалық сын есім. Лайық, жарық, ғажайып, сұлу, үлкен, биік деген сияқты сапалық сын есімдер бар екен. Ал қатыстық сын есімдерден тәуліктік, полярлық, арқандаулы, қолайлы, көшпелі және ақылды деген сияқты сөздер бар екен, балалар. Келесі сегізінші тапсырма. Дереккөздерден аспанға, аспан денелеріне қатысты ырым және тыйым сөздерді тауып жазып, мәнін түсіндір. Мысалы, айға қарап қолыңды шошайтпа, аспанға қарап түкірме және тағы да басқалары. Бірінші балалар жұлдыздарды санамайды. Жұлдыз санаса өлім жітім, жаманшылық көп болады. Екінші, айды қолмен көрсетсе отбасында жаманшылық болады. Үшінші, түнде айға қарап дәрет сындыруға болмайды. Бұл өлім жетім шақыратын жаман ырым. Төртінші, аспаннан ағып түскен жұлдызды көрген қазақтар менің жұлдызым жоғары дейді. Бесінші, жаңа айды көргендер жаңа айды жарылқа, ескі айда есірке деп бата жасап ырымдайды. Осындай балалар аспан денелеріне байланысты көп деген наным сенімдер бар екен, яғни ырым тыйымдар. Келесі тоғызыншы тапсырма суретке қарап қиял әлемі тақырыбында берілген Мағжан Жұмабаевтың қазақ баласының қиялына қатысты пікірін естіңе түсір. Сонымен бірге дереккөздерден бүгінгі қазақ балаларының робототехника саласындағы жетістіктері туралы ақпараттарды тап. Тапқан, тыңдаған, оқыған материалдардағы қызықты мәліметтерді қиыстырып, қазақ баласының қиял әлемі тақырыбына пайымдамалық мәтін құрап жаз. Зат есім, сын есім, сан есімдерді ретіне қарай қолдан. Олардың қандай мағыналық түрлеріне жататынын түсіндір. Балалар, суретте бізде робототехникамен айналысатын балалар бейнеленген, иә балалар? Олар өте көп екен. Сонымен балалар құрастырған мәтінімізді оқып берейін. Қазақ баласының қиял әлемі. Бұл сурет қиял әлемі деп аталады. Бұл жерде тапқыр балалар бейнеленген. Бұл балалардың робототехника саласындағы жетістіктері көмеге қойылған. Жастар елдің болашағы. Олар өте тапқыр, дарынды болулары керек. Робототехникада өздері робот құрастырып шығады. Қазіргі уақытта бүкіл әлемде 700 мыңға жуық робот жұмыс жасайды. 2023 жылдың басына қарай роботтардың саны 1 миллион 200 мыңға жетеді деген болжам бар. Роботтарды пайдалану аумағы әрдайым кеңуде. Өз кезегінде робототехниканың дамуы бұл ғылымның кең ауқымды сұрақтарын өзіне қосатын басқа ғылым бағыттарын талап етті. Мысалға робот сол немесе басқа өлшемде кейбір тірі ағзалардың функцияларын орындайды. Осы себептен робототехника күрделі механикалық жүйелердің жасаумен айналысады.
Деректі зат есім. Сурет, балалар, көрме, жастар, ел, робот, әлем. Ал дерексіз зат есімдер бұл жерде қиял әлемі, жетістік, болашақ, ғылым деген сөздер екен, иә? Бұл жерде сын есімдер тапқыр және дарынды деген сөздер бар екен. Сан есімдерден 700 мың, 2020, 1 миллион 200 мың деген сияқты сан есімдер бар екен балалар. Келесі 10-шы тапсырма өткен сабақты талда. Төмендегі белгілермен тыңдалым оқылым бөлігіндегі әр абзацты немесе сөйлемдерді белгіле. Өз ойыңды қорытындылап жаз дейді. Бұрыннан білемін. 9 планета бар екенін 7 қарақшы туралы аңызды білемін. Менің ойлағаныма қайшы кереғар. Жұлдыздар өте кішкентай болады деп ойладым. Сол менің ойыма қайшы. Мен үшін жаңа ақпарат жұлдыз атауларының үлкен мәнге ие екендігі. Келісе алмаймын, білгім келеді. Өмір сүруге болатын басқа да планеталар жайлы білгім келеді. Балалар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Арнамызға міндетті түрде жазылуды ұмытпаңдар. Біздің арнамыздан сіздер барлық тапсырмалардың толық жауаптарын таба аласыңдар. Біздің арнамызда орыс тіліне де арналған сабақтардың жауаптары да бар. Балалар, осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар.